Теңіздер де шөлдейді. Осындай атауымен елордада ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Оңайгүл Тұржанның шығармашылық кеші өтті. Мәдени шараға қазақ қара сөзінің майталмандары Әбіш Кекілбаев, Мырзатай Жолдасбеков сынды ақын жазушылар қатысты. Кеш барысында Оңайгүл Тұржанның азаттық тақырыбына арналған өлеңдері мен театрландырылған қойылымы көрерменге жол тартты. Теңіздер де шөлдейді. Шаршатты оны күнгейді. Жартасқа да сенбейді. Теңіздер де шөлдейді. Қарт Каспийдің жағасында туған ақын қыз шығармашылық кешінің шымылдығын осы өлең жолдарымен ашты. Табиғаттың тілімен қазақтың азаттыққа деген арманын жеткізуге тырысты. Қасиетті тәуелсіздігімізді бәрінен биік қоям. Сондықтан болар қаламынан туған талай туындының дені осы тақырыпқа арналған дейді ол. Мен негізінен біздің халықтың ішкі жан дүниесіндегі жатқан азаттыққа деген арманын айта беріппін, оны өзім байқамаппын бірақ. Өйткені өлең деген нәрсе ол жоспарлы түрде жазылмайды, ол өзінен өзі пайда болады. Демек біздің ішкі жан дүниемізде осы азаттыққа деген бір арман жатқан ғой о баста. Мазмұнды өлеңдерімен өз оқырмандарын тапқан ақынның күні бүгінге дейін 6 жыр жинағы жарық көріпті. Ақын еңбегі жырсүйер қауыммен қатар қаламгерлердің де оң бағасын алып үлгерді. Фариза бастаған үлкен қыздар отряды қазақ поэзиясының алдыңғы шебінде тұрған легионерлер. Соның ішінде ең бір көзге түсетін қыздардың бірі осы Оңайгүл екеніне менің көзім жетті. Барлық жинақтарында бірінен бірі өріп отыратын, біріне бірі дамып отыратын тақырыптар бар. Оңайгүл апай тек ақын емес, мына жерде ұстаздықта өзінің журналистика факультетінде біраз университетте сабақ беретіні бар. Соныңда көрініп тұр жаңағы сахнамен келген керемет сахнада актерлермен бірге өзі араласып осындай бір керемет әсер қалдырды. Поэзиялық кеш Астанадағы Маңғыстау облысының мәдениет күндері аясында ұйымдастырылды. Оған ақынның ет жақындарымен бірге Ақтаудан арнайы келген сыныптастары да қатысты. Айдана Сембай, Олжас Берікбай, Ұлттық арна.